Қойныңда. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Тұранбек Әлжан. Бүгін сендермен мен топ 10 ең керемет ойындарды түсіру деп түсіруді ұйғардым. Ал біз ендеше топ 10 керемет ойындарымызға кеттік. Бірінші орында бізде FIFA Mobile ойыны. Өте керемет ойын, ойнаңыздар. Криштиану Роналду, Месси, бүкіл адамдарды аласыз. Менің рейтингім 88 рейтинг, ойнап жүрмін. Өте керемет ойын, ойнаңыздар. Керемет ойын, бастырып алыңыздар. Біз келесі екінші орынға кеттік. Екінші орындағы ойынымыз Injustice 2. Осыны да ойнауға сіздерге кеңес беремін. Өте керемет ойын. Біз үшінші орынға кеттік. Үшінші орында Need for Speed Нұрлы Гонки ойыны. Ойнаңыздар, өте керемет ойын. Ойнап тұрмын. Әйбат ойын. Біз келесі төртінші орындағы ойынға кеттік. Келесі бесінші орындағы ойын. Ей, төртінші орындағы ойын Garena Free Fire Зима ойыны. Ойнап жүрмін мен қазір. Қызық ойын. Ойнаңыздар. Адамдармен сөйлесесіздер, қызық, GTA сияқты. Біз бес топ ең бесінші ең керемет ойынға кеттік. Бесінші орында World of Tanks Blitz ойыны. Ойнаңыздар, графикасы 4.2, әйбат, жақсы ойын. Ойын өте жақсы. Қараңыз, сенбесеңіз, қазір өзім не бес жұлдыз басамын. Қаяқта? Қайдан басатыны? Мен бес жұлдыз қойдым. Рейтингі жақсы, 4.3, ойнаңыздар. Біз онда алтыншы орнымызға кеттік. Алтыншы орында Injustice Gods Among Us ойыны. Өте керемет ойын, ойнап көремін. Рейтингі 4.4, әйбат, қызық ойын. Графикасы 4.4, геймплей 4.3. Өте керемет ойын. Взломын бастыра алмайсыздар, бірақ Лаки Патчермен взломать ете аласыздар. Бірақ деген взломсын бастырсаңыздар, жындарыңыз қайнайды. Біз жетінші орынға кеттік. Жетінші орында Grand Theft Auto San Andreas ойыны. Мен бұны ойнап көргенмін. Бұны ақшасыз бастырсаңыздар болады. Гуглдан бастырып бастырған. Сіздер ютуберлердің несін қарап, қалай бастырған қарап жат, бастырып алсаңыздар болады. Мен де бастырып алғанмын. Біз оны сегізінші орынға кеттік. Сегізінші орында Майнкрафт ойыны. Бұны сіздер Андроидтан жүктеп алсаңыздар болады. Өте керемет ойын. Біз тоғызыншы орынға кеттік. Тоғызыншы орында Deer Hunter 2018. Керемет ойын. Бұл ойынды мен ойнап көргем. Ойнаңыздар. Бұны 9800, 9082 мың адам пікір қалдырған, 50 миллион адам бастырған. Рейтингі 4.3, 4.4. Ал 10-орынға кеттік. Оныншы орында Dream League Soccer 2019 ойыны. Мынаны ойнап көрсеңіздер болады. Графикасы 4.2, рейтингі 4.6, өте керемет ойын. Достар, біздің топ 10 ойынымыз өтті. Лайк басыңыздар, каналға жазылып кетіңіздер. Сау болыңыздар, жақсы комментариялар жазыңыздар. Сендермен болған Тұрғынбек Әлижан. Сау сау.